ассалаумағалейкум қадірменді көрермен эфирде иман шуағы студиямыздың қонағы әзірет сұлтан мешітінің найып имамы бақытжан өткелбаевпен бүгін отбасы бақыты жайында әңгімелейміз қош келдіңіз әңгімеміздің басы ең әуелі ә, жұбайлар отбасы құрған кезде ең әуелі неге мән беру керек ең алғашқы бас қосқан жас жұбайлар бірінші кезекте бір бірін жақсы танымайды сол үшін ұм, адамның отбасы құрмай тұрып өзінің бір егасы болады ол ә, атананың бір еркесі болады қыз ата бір еркесі ер жігітте сол отбасы құрғанға дейін өзін бір еркін сезінеді сол үшін отбасы құрған кезде бірінші бір бірін түсінісуге тырысу керек мән беруге тырысу керек сабырлыққа төзімділікке мән беру керек ә, бір бірін жақыннан танысуға тырысу керек ә, кез келген нәрсені өзің қарама қарсы жағынан Ө, ер жігіт Ө, жаңа қыз жағынан жұбайы жағынан ойланып көру керек әйел баласы да өзінің күйеу жағынан ер азамат жағынан ойланып қарап сол жағынан сұрақты қойып соның орнына өзің қоя білу керек сонда ғана бір біріне деген түсіністік болады әйтпесе әркім өзінің ерке мінезін ә, үйленбестен алдын өзінің дарақы мінезін өзінң ғана эгосын его, ойлайтын болса бір бірін түсініспеушілік болады арты дауға ұласады оның арты көп ұзамай ажырасуға себепкер болады көптеген осы отбасында кикілжің айқай шулар түсініспеушіліктер сол әрқайсысы өзінің жағын ғана ойлап ә, келесі қарама қайшы жақты ұм, сол жақтың ойламаудан ә, төзімсіз ә, жаңа сабырсыздықтан ә, төзімсіздіктен түсініспеушіліктен осы кекілжіңдер туып жатады <глес> жалпы осы отбасы бақыты дегеніміз не және оны қалай сақтауға болады өте орынды сұрақ қойып отырсыз қазақта халқымыз отан отбасыдан басталады деген сөз бар әрбір ә, мемлекетте ә, отбасы бақыты болатын болса оның ұлы иманды қызы ибалы болатын болса ата анасы көреген парасатты болатын болса ол мемлекетте тыныштық бейбітшілік бірлік ынтымақ келешегі мығ болады деген сөз сол үшін отбасы бақыты деген бұл біздің тікелей мемлекетіміздің келешегіне қоғамнң болашағына маңызды нәрселер отбасы бақыты енді мынау жаратушы ғана жаратушы иеміз ғана жалғыздық жарасады дейді адам баласы жаралған пенде отбасы құрып үйленіп дүниеге иманды ұрпақ келтіріп оны имандылық тәрбие беруге артында иманды қайырлы ұрпақ перзенттер қал, қалдыруға ә, еліне елеулі халқына қалаулы азамат азаматша ә, тәрбиелеп өсіруге міндетті мәжбүрлі жаратылған ә, сол үшін ә, біздің жалпы ә, мұсылман қауымының қауымын болсын ә, еліміздің ә, қоғамның болашағы бұл отбасына маңызды және ол отбасы бақытты болу отбасының маңызды осы елін ертең ойлайтын елбасы да батыр да дана да ақында ә, келешек осы елдің анасы да бұл отпастан тәрбиелеп өсіп өнеді келешек елдің тұтқасын ұстайтын азаматтар да отбасында тәрбиеліп тәрбиеленіп өсіп өнеді сол үшін біздің ә, жа, болашағымыз еліміздің болашағы ә, және бұл алланың алдында да ә, бақытты болсын десек алланың разылығын тапсын десек елдің елеулісі халықтың қалау қалаулысы болсын десек ол отбасындағы бақытқа отбасының бақытты болуына әрбір мүшелерінің бақытты болуына жіті мән керек бала тәрбиесіне оның ішінде ә, жұптардың отбасыларының мүшелерінің бір біріне деген құрметіне сыйластығына көп мән беруіміз керек отбасы бақытын сақтауда жұбайлардың екеуінің бірінде үлес басым ба әлде таразының екі ұшы тең болу керек пе әрине құран кәрімде алла тағала ниса сүресінің отыз төртінші аятында рижалу қау әлә ниса деп келетін аяты бар бұның мағынасы ер кісілер әйелдер қауымнан үстем деп келеді сол үшін ә, алла тағала ер адамды отбасында ә, мінез жағынан болсын ә, физикалық тұрғыдан болсын күшті үстем қылып жаратқан әрбір мемлекетте бір басшы әрбір көліктің өзінде бір көлік жүргізуші болатын сияқты әрбір мекемеде бір басшы болатын сияқты отбасында да бір әрине басшы болу керек ол басшыға мойын ұсыну керек сол отбасы мүшелері ол ер mm -hmm. дегенмен бұл әйел азаматтардың азаматшалардың әйел баласының құқығын таптайды деген сөз емес mm -hmm. әйелдің өзінің орны бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда сол үшін айтты ер кісіге арнатып арнап ә, сендер отбасының шопансыңдар деді бір ә, жаңағыдай қой ә, жаңа мал жануар шопансыз өмір сүру мүмкін емес болатын болса қасқырға алдыратын болса өздігінен өмір сүріп кету мүмкін емес болатын болса отбасында негізгі оның тірегі оның басшысы шопаны ол ер азамат дәл осы сияқты әйелдерге де айт сендер де отбасының шопансыңдар деді яғни сендер де жауаптысыңдар деген сөз сол үшін көбінесе әйел баласы отбасында бала тәрбиесіне жауапты үйдің ішкі тәртібіне ішкі ә... берекетіне үйдің ішкі тіршілігіне жауапты ер азаматта өзіне сай түзде елді отанды қорғауға елдің әл ауқатымен айналысуға түздегі қызметтерде жұмыстарда отбасының апақасын табуға ә... және өзінің ер мінезіне жарасымды Отпасыл тәрбиеге жауапты сол үшін ә, мынау қазақта апама жездем сай дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда айтқан ә, ер мен әйел бір бірін толықтырып тұратын киім сияқты дейді бір біріне киім дейді қалай біз суықта тоңып киім киетін болатын болсақ әйел баласы мен ер де бір бірін толықтырып тұратын отпасында бір біріне жылу сыйлайтын Ө, суықтан қорғайтын киім сияқты бір біріне осындай қорған бір бірін қабыстырып табыстырып толықтырып тұратын тұлғалар десек болады бүгінгі күнде отбасы ұйтқылығына кері әсерін тигізіп жатқан факторлар жайлы айтып өтсеңіз өте өзекті сұрақ ә, қазіргі таңда әрине ә, абай атамыз да айтады ғой Ө, бір кісі ә, қателік істейтін болса ә, жаманшылық қылатын болса ол ә, замандасының барлығы виноват дейді яғни замандасының бәрі кінәлі деген сол үшін әрине бізде қазір жас отбасыларды сынай береміз дегенмен сынның өзің орны болу керек отбасылар шайқалып жатса біздің де соған үлесіміз біздің де қателік кемшілігіміз біздің де сода кінәміз бар деген сөз сол үшін әрине қазіргі отбасында алаңдататын отбасын бақытсыздыққа апаратын себептер түйіткілдер баршылық қоғамда ол ең бастысы бізге мына телеарналарда шетелдің көп сериалды әртүрлі кинолары біздің мәдениетімізге дәстүрімізге жат осымен қатар қазір ғаламтор жүйесі ол ғаламторда ә, жаңағыдай біздің тәрбиемізге біздің менталитетімізге дінімізге ә, тілімізге біздің дәстүрімізге жат неше түрлі ә, құбыжық ә, бізге жат мәдениеттің насихатталуы ол ғаламторға біздің жастарымыздың балаларымыздың жастарымыздың емін еркін кіруі осының барлығы біздің отбасындағы бақты отбасы құрудың жолына кері әсерлерін тигізеді осымен қатар жастардың отбасы құрудан алдыңғы дайындықтың болмауы ата ана нарықтық заман деп бала шағаның қамы деп көбінесе түзде болып үйдегі баланың қыздың тәрбиесіне анасы ұлдың тәрбиесіне жаңағы әкесінің көңіл бөле алмауы біз қазіргі кезде тәрбие дегенде тек қана көбінесе қарын тойдыру ішкені алдында ішпегеннің артында одан басқа не керек деген сияқты бар жоқ негізі тәрбиені беретін бұл негізі отбасы атана. ана сол үшін көп жағдайда біз бала тәрбиесінде қалыс қалып жатырмыз көп кемшіліктер жіберіп жатырмыз Қазір таңда отбасының бақытты болудың жолдарына осындай көптеген кері әсерін тигізетін құбылыстар бар осымен қатар әрине жастардың ө, ағайын туған туысқандарының араласуы бұлардың тіршілігіне қазіргі таңда отбасы ертеректе қызды шығарып салған кезде қыз жат жұрттық жол мұраты жету қыз мұраты кету деген мақалмен осылай жаңағы қызын шығарып салған кезде артыңа қарама сенің едігі негізгі жұртың бізде тек уақытша едің негізгі жұртың сол қайын жұртың деп осылай шығарып салатын қазіргі таңда ата аналар олай шығарып салмайды кішкене бір кикілжің болса өзінің жұбайымен ә, немесе қайын жұртымен ә, тіл табыса алмаса дереу үйіңе қайта ғой ә, онда не істейсің деген сияқты өз қызының құқығын қорғаймын деп осылай отбасын шайқалтып қаншама жетім жесір ә, әйел жесір жет, бала жетім қалып жатқанын ә, парқына бара бермейді яғни өз отбасында перзентін бақытты етемін деп бақытсыздыққа душар қылып жатқан жөні бар ол өйткені ана ә, қыз баласы оның мұраты жаңа кету дедік қой ол сол отбасын құрып ол да бір елдің тұтқасы ол да бір елдің анасы болып сол жақта өсіп өну керек міне осы нәрсені жіті ә, қарауымыз керек ата аналар әсіресе үлкен кісілер осыған мән беруіміз керек mm -hmm. сол үшін мынау әжелер аталар институты деген бізде солардың өнеге үлгісі азайып бара жатыр ә, ата ананың өз баласына деген тәлім тәрбиесі көбінесе біз ә, мынау бүлдіршін балабақшаға береміз баланы тәрбиелейді деп жоқ онда асын ауыстыруды мүмкін әл, әрп әріпті үйретуді әліппені үйретуді кіріп шығуды тамақтануды үйрететін шығар бірақ бірдей жиырма он он бес отыз балаға тәрбиеші тәлім тәрбие бере алмайды мектепке береміз тәлім тәрбие береді солар айналысады деген сияқты бүкіл жауапкершілікті мұғалімдердің мойнына іліп қоямыз мектеп директорының мойнына іліп қоямыз мұғалімдер келеміз ол да дұрыс емес өйткені олардың да бар қолынан келетіні уақыттарын жететіні ары қарап сол білімін мәліметін дамыту сол үшін негізгі тәлім тәрбиені балалар ол ата анасынан алады сол үшін отбасындағы мынау ә, біздің қазір көп жағдайда жоғалтып алып жатқан нәрсеміз ә, біз ә, отбасы тәрбиесіне бала шаға тәрбиесіне ата аналардың және үлкен кісілердің көңіл бөлмеуі демек ә, болашақта бақытты отбасы болу үшін ерлі зайыптылар отбасында жақсы тәрбие көру керек қой әрине ә. ал енді бақытты отбасы болуда туыстардың рөліне тоқталып өтсек қаншалықты маңызды ол өте маңызды ағайын туған туысқандардың өйткені әрбір өткені, әр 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 бала жаңағы өскен кезде қыз болсын ұл бала болсын сол ата анасының тәрбиесінде соның еркесі болады олардың ең жақын жұрағаты ол ата ана ағайын туған туыс бауырлар бізде халқымызда ағайын туған туысқанның ата ананың қажет болса бізге жақын нағашы жұрт басқа да ағайын туған туысқандардың рөлі өте ерекше Олар біз қадірлеп қастерлеп ұстайтын халықпыз сол үшін ұм, жаңадан түскен келіннің жас жұбайдың қател кемшілігін жіпке тізіп күнделікті жаңағы ер азаматқа құлағына құя берсе ол телефон арқылы бола ма көріскенде бола ол отбасында дастархан басында, басында бола ма ә, күнделікті соның қателі кемшілігін айта беретін болса міне соған сеніп ә, және осы ағайын туған туысқанның көңіліні ризалығын табам деген азамат соңында ажырасып бір бізде ә, тәрбие қазақы менталитетте кішкентай күннен былай өсіреді ата аналар ә, бірақ парқына бара бермейді баланы киіндіріп жатып балабақшаға мен қазір сені бағып жатырмын қағып жатырмын балам бірақ ертең үйленесің да елдің қызын алып мен ұмытып кетесің ғой деген сөзді құлағына ә, да құйып өсіреді соны құйып өскен бала ержеткен кезде сол кезінен жаңағы ержетпей тұрып сол кездің өзінен айта бастайды екен жоқ ана мен сені ешкімге ә, ренжіткізбеймін иммунитет қалыптасады яғни иә yeah, мен сізді ренжіткізбеймін егер келін алып келетін болса мен оны жақсылап тұрып тәрбиесін беремін сенің айтқан тіліңді бұлжытпай орындайтындай қыып жасаймын деген сияқты бала өзі ұм, қаперсіз ата анасына деген осындай жақсы ә, көңіл күй сыйлаймын жа, жақсы жаңағы тіл алғыш боламын деп өзі сондай бір ә, тәрбиеде болады сол үшін ә, мынау ағайын туған туысқан шетелде жүріп ақ қазіргі таңда ғаламтор арқылы ұялы ә, телефон арқылы жасарды ажырастырып жіберіп жатқан жайы бар қалада қызметте жүрген отбасылар бар жас жұбайлар сол үшін ә, біз ата аналар әсіресе көп ойлануымыз керек өз ә, перзентімізге жақсылық ойлаймыз деп ә, ұлды ә, жаңағы жетім әйелді жесір отпасын шайқалтып жатқан жағдайлар бар сол үшін ата болсын ол ағайын туған туысқанның ішінде қандай бір мүшесі болмасын ең бастысы отпасында бақытты ойлау керек солардың ел болып ел қатарына қосылып кетуін жастық шақ болған соң әртүрлі қателік кемшіліктер болады әртүрлі мінездер болады оның барлығын жіпке айта берсеңіз көп тырнақтың астынан кір іздесеңіз табылады әрқашан сол үшін әрқашан жастарға біз үлкен кісілер әсіресе көмекші болу керек ағайын туған туысқандар көмекші болу керек бауырлары екі жас бір біріне жаңағы жас жұбайлар бақытты отбасы құрсын ә, екі жас жұбайлар жанжал шықпасын ә, мызғымас жаңағы бақытты отбасын құрсын әйел бақытын тапсын ер бақытын тапсын бала өз ата анасымен өссін өнсін десек, десек соларға біз көмекші болуымыз керек әрқашан жақсылықты ә, асырып жаманшылықты жасыра білуіміз керек кемшіліктердің бәрін жіпке тізе беруге болмайды жаңылмайтын жақ ә, сүрінбейтін тұяқ болмайды дейді қазақ жылқы бір жерін баспаймын деген жерін он рет басады дейді ол жаңылмайтын қателеспейтін кемшіліктен пәк бір алла тағала ғана сол үшін мынау ағайын туған туысқандар әсіресе жас жаңа түскен келін болсын жаңа күйеу жігіт болсын сол кемшілік ә, кешіріммен ә, кең мейіріммен ә, соларға деген бір ізгі ілтипатпен көмектесу мақсатында қарауымыз керек өткінші бір ұрыс керістің нәтижесінде ұйып отырған отбасылар талақ айтысып жатқан жағдайлар бар осы талақ мәселесіне келсек ол қаншалықты пайдалы және зиян енді өмір болған соң әртүрлі жағдайлар болады сахабалардың өмірінде де ажырасу өте сирек бірақ болған Ө, бірақ бұл енді талақ деген ажырасу деген алла тағаланың адал нәрселердің ішіндегі ең ұнамсыз жақсы көрмейтін сүймейтін бір іс ә, әрекет екен Ө, сол үшін мүмкіндігінше бұл талақ мәселесінен ажырасу мәселесінен ұзақ тұру керек бірақ қазіргі таңда өкінішке қарай бізде мұсылман бауырлар кейбір өзіміздің мұсылман бауырлар осы талақ мәселесін ойыншыққа айналдырып алған жөні бар бір жер ұнамай қалса немесе сырт келбеті нәпсі құмарлыққа салынып Ө, осы әйелге шариғаттың талабына сай емес талақ бере салу факторлар жиі кездеседі бұл жақсылық емес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям үш нәрсемен ойнауға болмайды деген оның қалжыңы да жоқ деген ол неке талақ және ант мәселесіне. сол үшін мына неке мәселесіне талақ мәселесіне біз жіті қарауымыз керек оның шариғаттың өзінің талаптары бар екі жас қандай да бір жағдай болмасын мүмкін емес енді ағайын туған туысқанды да салды ортаға өздері де ойланып толғанып ә, соңында ажырасуға ә, шешім қабылдаған күннің өзінде ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне іс әрекетіне сай талақ беру үрдісі бар ол үш талақ мәселесі иә әр әрқайсысының уақытында мынау әйелдің иддет дейді өзінің жаңағы ай келетін ә, сол ә, менструация дейді ғой ә, соны күту уақытының ішінде талақ беріледі Ә, талақ берген соң сол уақытты күтеді не үшін өйткені тағы жас жұбайлар ойланып толғанып қателіктерін түсініп қайтадан бас қосу мүмкіншілігі бар қазіргі таңда сол қит етсе ашуланса үш талақты бірден беріп жіберу мәселесі бар сол үшін біздің ханафи мазхабында бұның бәрі қарастырылған шариғатымыз біздің ұм, адамның психологиясына адамның табиғатына сай адамды бақытты ету жолдарың бәрі қарастырылып қойған сол үшін бұл талақ мәселесінің өзі ажырасу мәселесінің өзі пайғамбар сүннетіне шариғатымызға сай жүргені абзал Үм. және бұдан мүмкіндігінше ұзақ тұрған әрқашан бір нәрсені құру қиын бұзу оп оңай отбасы да солай отбасын құру қиын бірақ оны бұзу ажырасу ол оп оңай сол үшін жеті өлшеп бір кестейді ғой әрбір мәселеде терең ойланып толғанып шариғатқа сай имамдармен дін қызметкерлерімен мамандармен ақылдасу арқылы осы мешітке сол тұрғыда көптеген жастар келеді қолында құшағында сәбилер бар біз үйттік бүйттік ә, бірге тұра алмаймыз әртүрлі мәселелер бар жанжал бар ажырасамыз деп бірақ біздің кеңестерімізді тыңдай келе өз қателіктерін мойындап болмашы нәрсе үшін ашуланып ажырасуға дейін барғандығын түсініп олар табысып жатады сол үшін көп жағдайда мамандармен ақылдасып ата ана ағайын туған туысқандарды ортаға салып әрбірі істің байыппен соңын ақырына қарап Ә, ә, ақылмен парасаттылықпен шешу керек ә, ажырасу арқашан оңай әрқашан бірақ ол табысу қайтадан құру қайтадан үй болу мәселесі ә, ә, ол оңайға соқпайды атылған оқ айтылған сөз атылған оқ дейді талақ та осындай бір мәселенің бірі ал шариғатымызда ә, отбасы уақытын арттыра түсетін амалдар жайлы айтылған ба әрине отбасын арттыра түсетін амалдар бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям отбасыларыңызға үйлеріңізге деп оралыңыздар деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзің жұбайларымен әрқашан қалжыңдасып олармен өзі тең дәрежеде сөйлесе білген бала шағаларына да сондай мәміледе болған мысалыға беретін болсақ мыса, пайғамбарымыз саллалаху алейхи уассалам хазірет айша анамызбен жүгіріп жарысқандығы айтылады хазірет айша анамыз кейде ол кісі кейде мен алдыда келетін дейді кей жағдайларда күресіп қалжыңдасып ойнағаны бар кейде мен кейде пайғамбарымыз мені дейді ә, күресте жеңетін дейді сонда қарап отырса қызық жағдай енді бір пайғамбардың азғантай өмірінде оның басқа жұмысы жоқ па бүкіл дінді толыққанды жеткізу тапсыру үмбетке ә, ә, сол аманат бар дегенмен ол отбасы да ол құлшылықтың діннің бір ә, тұсы отбасы да бір діннің бөлігі сол отбасы арқылы дінді толыққанды адамға түсіндіруге болатын түсінген пайғамбарымыз саллаллаху алейх әйел отбасына жұбайларына осындай қатты көңіл бөлген ә, сол үшін мына ә, отбасында ә, жас жұбайлар болсын үлкен кісілер болсын бір бірін түсінуге тырысу керек осы тұрғыда біз ә, батыстық ә, психологтар бар отбасы мәселесіне көңіл аударған қазіргі біздің қоғамда Отпасында кездесіп жатқан әртүрлі түйткілді мәселелер бұл елу алпыс жыл алдын батыста бұл сол көрініс осы көріністер соларда тапқан біздегі қазіргі проблемаларға олар елу алпыс жыл алдын ә, ертерек ә, жеткен осы проблемалар соларда шыққан солардың ізін қуып қазіргі проблемалар бізде шығып жатыр өкінішке қарай батыс қаншама үлкен экономикалық әлеуметтік тұрғыда жетістікке жетсе де отбасы мәселесінде құндылықтар тұрғысында Ә, олар бізден алатын үлгі көп ә, Мына мұсылман әлемі қазақ әлемі елі бұзылған жоқ еді өкінішке қарай бірақ ә, әртүрлі себептермен жаңағы мәдениет менталитет деп жатырмыз өзге елдердің кіруіне байланысты бізде қазір осы отбасы ә, мәселелері түйіткілді мәселелер шиеленісіп бара жатыр сол үшін менің кеңесім батыстық ә, осы отбасылық мәселелерде кітаптар жазған кеңестер берген көптеген ғалымдар бар солар өте пайдалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям қытайда болса да ілім үйрендер деген содан халқымыз кісіге қарап сөз алма сөзіне қарап кісіні ал деген ол батыстық қой діні тілі бөлек қой біздің елімізге мәдениетімізге сай емес деген нәрсе болмайды оның айтқан нәрсесі құран пайғамбар хадистеріне құран аяттарына сай болса дәстүрімізге сай болатын болса олардың озық үлгідегі осы отбасы мәселесінде ә, жеткен жетістіктерін біз өзімізге пайдалануымыз керек сол тұрғыда ә, американдық герри чепмен деген психолог профессордың ә, түркиялық доған жүжелұлы деген азаматтар бар ә, басқа да ә, батыстық ресейлік ә, психолог мамандардың кітабын жас жұбайларға оқуға кеңес беретін едім mm -hmm. герри чепменнің махаббаттың бес тілі баланың көңілін табудан бес жолы деген кітаптары бала тәрбиесінде отбасында жас жұбайлардың бір бірін түсінусіне көптеген септігін тигізер еді деп айтамын және ол айтылған нәрселер бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламнң хадисіне сүннетіне сай іс әрекеттер тек оны біз түсінбей жүрміз біз аят пен хадистің мағынасын түсінбегендіктен біз отбасында бақытты бола алмай жүрміз бұл аят пен хадистің кемшілігінде емес бұл біздің аят пен хадисті түсіне алмауымыздың біздің кемшілігімізде сол батыстық ғалымдардың осы ұм, тұрғыда кітаптары отбасы тұрғыда кітаптары біздің ә, аят пен хадистердегі отбасына арналған пайғамбарымыздың сөзі мен құран аяттарындағы ә, сол мағыналарды түсінуге баспалдақ үлкен септігін тигізер еді деп айтуға болады ә, сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бала тәрбиесіне іс отбасына арналған қаншама өсиеттер бар солар тек қана іске асыру қана қалып тұр ә, түсінбесек ә, жаңағыдай ғалымдардың мамандардың кеңесіне жүгінгеніміз абзал ә, түсінбесек осы имамдардың дін саласында қызметкерлердің ә, кеңесіне жүгінгеніміз абзал ә, сол үшін шешім қабылдау әрқашан оңай бұзу оңай бірақ құру әрқашан қиын екендігін ескергеніміз жән енді бақытты отбасы деп жатырмыз осы орайда ә, дәстүрімізде исламда жалпы отбасымыздағы әйелдің рөлі қаншалықты маңызға ие өте орынды сұрақ қойдыңыз неге десеңіз әйел негізі отбасының тірегінің бірі ә, исламнан алдын ә, қоғамдарда әйел мәселесіне оншалықты көп көңіл бөлмегендігін көреміз кейбір діндерде ә, кейбір мәдениеттерде әйел баласын адам орнына көрмегендігін көреміз ол мал жануармен бірге сатылатын дүние мал жан, жануармен тең дүние халіне келтірген кейбір діндерді біз байқаймыз Үм. кейбір діндерде киелі кітаптарға әйелдің қол тигізуге құқы жоқ деген да діндер болған кейбір ә, діни түсініктерде түсініктерде ә, құдай сақтасын енді өз анасына өз ә, қызына үйлену діни дәстүр болып саналғанда қоғамдар болған исламнан алдын арабтық надан арабтық жахилят кезінің өзінде де қыз баласын қыз болғандығы үшін ол менің намысымды ертең күйеуге шығып таптайды намысымды езген болып саналады деп кіп кішкентай кезінен ақыл есі кірмей тұрып тірідей жерге көміп кет, көміп жіберетін сондай надандық дәуір болғанда сіздер мен біздер жақсы білеміз ислам келгеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алла құран аяттары әйел баласын дәрежесін көтерді құран кәрімде ә, ешқандай ер кісіге арналған атмен аталған былайша айтқанда сүре жоқ бірақ әйелдер деген Ниса деген алла тағала сүре түсірді және сол ә, сүренің атын әйелдер деп қойды көптеген мәриям сүресінде ақсап сүресінде басқа да көптеген сүрелерде отбасында және әйелдің рөлі ерекше бағаланған пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи әйелдер аналар жәннат аналарының аяғының астында деп ә, жәннаттың кілтін анаға тапсырды қараңыз пайғамбарымыз көптеген хадистерінде ананы разы қыл деп бірнеше мәрте келіп төртінші мәрте әкеңді разы қыл деу арқылы әйел баласының мәртебесін мәртебесін жоғары деңгейге қойды халқымызда әйел бір қолымен бесікті екінші қолымен әлемді тербетеді деген неге десеңіз бесіктегі жатқан сәби ертең ер жетіп ел басқарады ақын болар батыр болар осы елдің бір азаматы болар бірақ соның барлығын үйде отырып ақ қоғамға бағыт бағдар беретін тәрбиелейтін бұл әйел балдар екен. көріп отырсыз ба көптеген ұлы тұлғалар ел басқарған патшалар болсын ақындар батырлар болсын қалымдардың айтуынша міндетті түрде оның артында бір әйел баласының болғандығын айтады ол анасы болар жұбайы болар иә апасы немесе қарындасы болар көріп отырсыз ба сол үшін көп жағдайда біз ер азаматтар нафақаның тіршілігімен нафақа табамын деп түзде уақыт өткіземіз үм, ол баланы дүниеге келтіретін тоғыз ай он күн толғатып оған тәлім тәрбие беретін түн ұйқысын төрт бөліп оған қарайтын біз есейіп кетсете ана уайымдап отыратын анасы баласы атқа шапса анасы тағы қысады дейді қазақ соның барлығы осы аналардың рөлі аналардың орны десек болады сол үшін қай бір заманда болмасын ел басына ер басына күн туған замандарда аналар алға солардың тәрбиесімен солардың ұранымен солардың бізге берген тәлім тәрбиесінің ә, ақ адал үстің арқасында ә, міне ел ел болған мемлекет мемлекет болған осыны ешқашан да ұмытпауымыз керек сол үшін біз қазіргі таңда қоғамда кездесіп жатады әйелдің шашы ұзын ақылы қысқа деген тұрпайы ә, әйелдерге қатысты жаңағыдай ә, сипат беруде бұның барлығы дұрыс емес сол ә, біздің барлығымызда дүниеге келтірген осы әйелдер аналар солардың жолы өте ә, бөлек мынау ел дейді әйел баласынан қыз баладан тарқайды деген елдің анасы ол әйел баласы деген кезде мысалы қазіргі таңда мына қытайда 500 табір тағы бір жылдан кейін 400 жас азаматқа 500 жүз ақыдағы зейнеткерлер үлкен кісілер тура келеді деген, қартайған кісілер неге деген кезде бір бала саясатынан ұл баланы қалдырып қыз баласын қалдырмай отырған осыдан елдің болашағы ұрпақ кеминеп отыр ал ұрпақ болмаса ел тізгінін ұстайтын азаматтар болмаса елдің қоғамның болашағы бұлыңғыр сол үшін ел қыз баласынан тарайды дегеніміз осыдан екен ер кісіден емес қыз баласынан әйел баласынан тарқайды екен мін осыны ескеруіміз керек қыз мынау ет бұзылса тұз себесін деген бар бірақ қыз бұзылса не істейсің деген қанат сөздер бар ер бұзылса отбасы бұзылады дейді бір отбасы бірақ қыз бұзылса ел бұзылады дейді кезінде мынау біздің ұлы отан соғысы кезінде гитлердің бір генералы соны украина тұсынан кірген кезде қыз балдарын тексеріп зерттеп сөйтсе дейді намысты дейді қызы намысты қызы ибалы ұлы иманды деген сияқты діні өзге болса да сол кезде, бірақ ахли кітап христиан жұртшылығы дінін өте қатты ұстағанға ұқсайды сонда ол жаңағы ә, гитлерге хат жазған көрінеді біз мына елді жауаламайды біз жеңе алмаймыз неге дегенде бұлардың қыздары ибалы қазақша айтқанда намысты екен намысын ер азаматқа таптатпаған сол үшін біздің халқымызда да әрине мұсылман халқында біздің салт дәстүрімізде қыз баласы келін болмай жатып етегін түргізбеген намысын қорғаған міне осындай жағдайларда біз қызымызды тәрбиелі иманды ибалы қылып өсіруіміз керек Ө, бұның барлығы елдің болашағы қоғамның келешегі осы қыз баласына әйел баласына болашақ анаға қатысты дүниелер екен сол үшін болашағымыз жарқын болсын десек Ө, қызымыз ибалы ұлымыз иманды қоғамымыз мықты болсын десек біз қыз балаларына тәлім тәрбие беріп әйелдерге құрметпен көрсетіп аналарды Ө, өзіміздің бойымыздан жоғары көкке -кө көтеріп құрмет көрсетуімізге тиістіміз деп ойлаймын студиямызға келіп келелі кеңестер тұщымды ойлар айтқаныңызға мың алғыс отбасыңыздың амандығын тілейміз жұбайлардың әке танып ана болуы да дана болуы алланың берген сыйы біз айтып отырған отбасының бақыты да алла тағаланың берген осы нығметтерін бағалаудан тұрады жүректеріңізден иманның шуағы кетпесін